мына Алихан қайда жүр, а? Тамағын іште бердім, қайда кетті мына? Алихан! Жасөспірімдерді кейде болжап білу қиын. Себебі оларды ересектер қатарына жатқызуға болмайды. Бала да емес. Гормоналды өзгерістер, бүкіл ағзаның жылдам жетілуі, алғашқы махаббат, өзісіне жауапкершілігі, тұлға ретінде қалыптасуы, мамандық таңдауы, осының бәрі бір ретте баланың иығына артылады. Үйге кір, жүр тамағыңды іш. Не болды тура? Тамақ үшін шақырып, қазір жемін ғойын. Кір дедім ғой мен саған үйге. Ой. Жер шарының өтпелі кезеңдегі осы тұрғындарын қалай түсінуге болады? Өтпелі кезеңде ішінде пісіп жетілген жаңа ұстанымдар сыртқа шығуға ұмтылады. Ата-анасынан алшақтап, олар өз өміріне жауапкершілік ала бастайды. Мамандар пікірінше, әлем жасөспірімдерінің 10% өздеріне зиян келтіруге бейім екен. Ұрыспасаң тағы болмайды болан. Ұрсу керек. Ол әрбір нәрсенің өз шегі, өз орны бар. Ақылмен кейде алдап, сен кереметсің. Балам, сен бәрінен артықсың. Мен сені өте жақсы көремін. Әрбір үш ұлыммен үш түрлі қып сөйлесем. Үшеу үш түрлі мінезді болғаннан кейін, үшеу үш түрлі қабылдағаннан кейін әрқалай сөйлесем. Бүгінде жасөспірімдерден сіздің шаруаңыз болмасын, өзім білем. Сіз ештеңке түсінбейсіз деген сөздерді жиі естуге болады. Таусылмайтын шексіз интернетті пайдаланып, кез келген ақпаратты жылдам тануға тырысады. Бұл жерде ата-ана шарасыз күйде. Себебі баламен арақатынас алшақтай түседі. Балаларға өте бақылау өте қажет. Немен айналысып жүр, не істеп жүр, қандай достары қандай, ортасы қандай араласып жатқан, соның барлығын біліп отырған өте қажет. Сабақтан уақытымен келу, қосымша сабақтарымен уақытына бару, барлығының өз орны болу керек деп ойлаймын. Бұл жаста олар балалық тентектікті қойғанымен немен шұғылдануды білмей зерігет. Ал ата-ананың үй шаруасына көмектесуге мәжбүрлеуі жасөспірімге ақымақтық болып көрінеді. Сондықтан ол өз өмір ырғағын асықтырмайды. Себебі жасөспірімге асығатын не бар? Олардың бар өмірі алды емес пе?